Қылмыстық топтың 28 күдікті мүшесі ұсталды. Өткен жылдың 42 айында Қарағандыда болған атыс оқиғасына қатысты деректер толығуда. Полицейлердің хабарлауынша осы қастандықты жасамақ болған барлық қатысушылар қолға түскен. Бұдан бөлек, олардың тағы да бірқатар қылмысқа қатысы бар деген күдік туындауда. Толығырақ бейнесюжетте. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылдың 23-ші 42-гінде сағат 11:30 шамасында шетелдік нөмірлі Lada автокөлігіндегі белгісіз біреулер автотұрақтан шыққан BMW X6 көлігіне атыс қаруынан мақсатты түрде бірнеше рет оқ атқан. Одан соң жасырынуға тырысқан олар Toyota Avensis-ке соқтығысып жол апатын ұйымдастырған. Зардап шеккен көліктің иесі медициналық мекемеге бара жатқан және орын алған оқиғаның еріксіз куәгері болды. Апат салдарынан ол ауруханаға түсті. Ведомствоның мәліметінше жедел іздестіру шаралары кезінде қылмыскерлердің автокөлігі Қарағанды қаласынан тыс жерде табылған. Айыпталушылардың бірі қару қолдану арқылы оны қудалаған полиция қызметкерлерінен жасырынуға тырысқан. Қылмыскерді ұстау барысында жедел уәкіл жарақат алды. Ішкі істер министрлігі ұлттық қауіпсіздік комитетімен бірлесіп прокуратураның үйлестіруімен Астана және Қарағанды қалаларының аумағында Қарағанды облысындағы криминогендік жағдайға теріс әсер ететін қылмыстық топты құрықтау бойынша кең ауқымды арнайы операция жүргізді. Жедел іс-шаралар кешенін өткізу барысында топ мүшелерінің Тау-кен өндіруші компаниясынан ұрланған тауарлық материалдық құндылықтарға, сондай-ақ есірткі заттары мен атыс қаруын сақтауға қатысы бар екені анықталды. Ұсталғандардың арасында өткен жылы қаламыздың оңтүстік-шығыс бөлігінде болған атыс оқиғасына себепкер қылмыскер де бар деп болжанады. Ол елден тыс жерде жасырынып келген. Осы қастандықты жасамақ болған топтың болжамды келері көрші мемлекеттің аумағында ұсталды. 70 тінту іс-шарасы өткізілді. Соның нәтижесінде 9 қару, 400-ге жуық оқ-дәрі, пышақтар, радиостанциялар, үлкен көлемде ақша және басқа да заттай дәлелдемелер табылып, тәркіленді. Полицияға 28 адам жеткізілді. Оның ішінде топтың 12 белсенді мүшесі уақытша ұстау изоляторына қамалды. Қылмыстық кодекстің бірнеше баптары бойынша сотқа дейінгі тергеп-тексеру жүргізілуде. Тиісті сараптамалар тағайындалды. Арман Қазбекұлы, Наталья Заяц, 5-арна.